Қайырлы күн, оқырмандар! Бүгін сіздермен заварной крем дайындайтын боламыз. Бұл кремді бір жасағаннан кейін дәміне ғашық болып қаласыз, әрі оңай тез дайындалады. Ең алдымен жұмыртқаға қант салып, бір келкі болғанша араластырамыз. Одан соң крахмал салып, тағы бір жақсылап, бір масса болғанша араластырып қоямыз. Міне бір келкі болды, енді осыған алдын ала үккіштен өткізілген лимон қабыршығын салып, тағы бір жақсылап араластырып жібереміз. Енді сүтті кастрюльге құйып, отымызды қосып, ысығанын күтеміз, бірақ қайнатпаймыз. Ысыған сүттің бір кішкенесін массаға құйып, тез араластырып аламыз. Әйтпесе, ыстық сүттен жұмыртқамыз пісіп кетуі мүмкін. Енді жұмыртқасы бар массамызды қайтып отта тұрған сүтке құйып, жылдам араластырамыз. Одан соң ванилин салып, тағы араластыра бастаймыз. Араластыруды тоқтатпаймыз, 1-2 минуттан соң массамыз ауырлап, қоюлана бастайды. Міне көріп тұрғандарыңыздай қоюланды, енді отты өшіріп, бөлек таза ыдысқа кремді ауыстырамыз. Енді осыған сары майды салып, бір келкі ергенше араластыруымыз қажет. Осылай араласқаннан кейін бетін ас пленкасымен жауып, суығанын күтеміз. Міне креміміз дайын болды, кез келген торт, эклерге қоссаңыз өте керемет болып шығады. Сізбен болған Гүләйім, асыңыз дәмді болсын!